Биликтин уәдесин 5 жыл күткен ақтөбеліктер бүгін наразылыққа шықты. 2017 жылы қалада қатты тасқын болған кезде халықтың жалғыз баспанасы суда қалған. Сол уақытта облыс әкімі болған Бердібек Сапарбаев пен өзге де шенеуніктер қиын жағдайда қалған тұрғындарға 8 соттық жермен үй салып береміз деп уәде беріпті. Тіпті баспананың жобасында әр қайсымыздың қолымызға таратып берген дейді. Бірақ билік өкілдері сөздерінде тұрмапты. Биліктің уәдесін 5 жыл бойы күткен халық әкімдіктегілердің салып береміз деген үйлерін қазір тек қағаздағы мына сызбадан ғана көреді. Үйіміз су астында қалғанда Вохр Махамбет тұрғындарын басқа жерге көшіреміз деп ой тастағанда шенділердің өздері болған еді жиналғандар. Көпшілік халықты үміттендіріп артынан хабарсыз кеткен билік өкілдерінің әрекетін әлі күнге түсінбей жүргендерін айтады. Қазір тұрғындар 5 жыл бұрын суға кеткен сыз тартқан үйлерінде әлі тұрып жатырмыз, өйткені басқа баратын жеріміз жоқ дейді. Бізге басында айтты, үйлеріңізді, жерлеріңізді береміз, үй салып береміз деп. Үй салып береміз деп, одан кейін әне деп, міне деп, сонымен жоқ. Соңында келген кезде біздер жерді алып қалдық, үй салатын базамыз жоқ. Действительно, бәрі кредитте, ешкімде ондай қаражат жоқ. Ауру табасыңдар, мынадан көшіңдер деп ой салған өздері. Сапарбаев қуантып, мынадай қағаз ұстатты. Мынау бір керемет жан екен, халыққа жанашыр екен. Бір қазақта да бұндай азаматтар бар екен деп мәз болып қалдық. Қала шетіндегі бұл ауыл өнеркәсіптік аймақта тұр. Айналасында бір емес төрт зауыт бар. Билік сол ішінде санитарлық экологиялық жағынан қауіпті деп халықты көшіріп ауыл үйлерін сүрмек болған еді. Алайда бұл ойлары іске аса қоймады. Ауылдағы 366 үйді көшіру үшін республикалық бюджеттен 5 миллиард теңге көлемінде қаржы сұратқан. Алайда жоғарыдағылар мақұлдамай кері қайтарыпты. Қазіргі уақытта біздерге республикалық бюджеттен ақша бөлінбегеннен кейін қалалық бюджетте бұндай не қаржы болмағанда екен, бұларға қазіргі уақытта үй салынған жоқ. Салынбайды. Салынбайды. Бірақ әкімдіктегілер үй салып бермесе де халыққа жер бермек. Алайда тұрғындар мәселенің президентке жеткенін қалайды. Олар Қасым Жомарт Тоқаевтан жақында ашылған Қазақстан халқына қорынан баспана салуға қаражат бөлуін сұрайды. Жанар Құжанова, Жомарт Құлайбергенов, Информ Бюро, Ақтөбе облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.